Ақтөбеде мұнай ұрлаумен айналысқан қылмыстық топ мүшелеріне сот үкімі шықты. Олар 2012-13 жылдар аралығында Атырау, Батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарындағы кен орындарынан мұнай ұрлап шекара асырып отырған. Топтың 6 мүшесі Қазақстан азаматы, қалған 2-і молдовалықтар. Қылмыскерлер арасында кедендік бақылау департаментінің қызметкері де бар. Олар Багам аралынан есеп шот ашып, заңсыз істерін қалжандырып отырған. Тек Ақтөбе облысы аумағынан құны 137 миллион теңге болады. Мұнай ұрланған. Сот топ құрамындағы екі ақтөбелікке 10 жыл бас бостандығынан айыру туралы шешім шығарды. Тағы екі қазақстандыққа 8 жылдан кесілді. Молдова азаматтарының мүлкі тәркіленіп, біреуі 9, екіншісі 8 жылға темір торға отыратын болды. Трансұлттық ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері жасаған қылмыс Қазақстан Республикасының экономика мүдделеріне қарсы бағытталған және Қазақстан Республикасына қомақты материалдық шығын келтірілді. Ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері 373 тон мұнай өнімдерін кезекті экспорттау үстінде қаржы полиция қызметкерлерімен ұсталды. 158 тонны құрайтын мұнай және мұнай өнімдері мемлекет пайдасына өндірілді. Үкім заңды күшіне енген жоқ.